Саламатсыздар ма? Бүгін біз еркін сөзде бейбіт митинг пе, әлде комиссия ма деген тақырыпта әңгіме қозғаймыз. Жер дауы Қазақстанда бір айдан бері басылмай тұр. Осы мәселеге байланысты Қазақстанда үкіметтік жер реформасы жөнінде комиссия құрылған болатын. Біз бүгін студиямызға сол жер реформасы жөнінде комиссияның мүшесі қоғамдық белсенді Мұхтар Тайжанды және қоғамдық белсенді Жұмаш Кенебайды шақырдық. Қош келдіңіздер мырзалар. Алғашқы сауал. Комиссияға көзқарастарыңыз қандай? Жер реформасы жөнінде комиссия керек пе? Керек болса неге? Керек болмаса неге? Қысқаша негізгі тұжырымдарыңызды айтсаңыздар. Жер комиссиясы ол дер кезінде құрылып отырған жоқ біріншіден. Мынау қазақта мақал бар ғой. Қорқарың бар қораған неге барасың деп. Жер сатуды бірінші көтеріп алды билік. Сатуды жалға беруді. Одан кейін Назарбаев жаңағыдай ішіндегі төрт бапқа уақытша ғана мораторий жариялады. Жер комиссиясы керек пе жоқ па осыны ғана айтшы. Жер комитеті егер комиссиясы шын мәнінде ұлттың халықтың жағдайын шешетін болса керек. Бірақ мен байқап отырғаным бұл 75 адамның бір 10 шақтысы ғана өз пікірлерін айта алатын азаматтарда, қалғанының барлығы биліктің сойылын сабатын адамдар. Яғни мына жер комиссиясы сіздің ойыңызша? Жоқ, бұл мына күйінде ештеңеге жарамайды. Мұхтар мырза, сіздің ойыңызша қалай? Дәл қазіргі осы өзіңіз мүшесі болып отырған жер комиссиясы керек пе? Керек болса неге? Керек емес болса жаңа. Жер комиссиясы керек. Себебі бұл заңды өзгерту үшін осы комиссияның ішінде біз талқылап, сосын парламентке береміз. Осы заңды өзгерту үшін нақты осы бап осындай болу керек, осындай басқа бап осындай болу керек үшін сол комиссияның ішінде жұмыс жасап, сосын парламентке береміз. Сондықтан бұл комиссия керек. Қазір өткен аптада болған осы жер комиссиясының алғашқы отырысынан жасалған видеоға назар салыңыздар. Жер комиссиясының алғашқы отырысы жиын регламентіне байланысты пікірталастан басталды. Бұрынғы сенат депутаты қоғам қайраткері Зәуреш Батталова комиссия шешімдері дауыс беру арқылы емес, келісім бойынша жасалуы керек деген ұсыныс айтты. Бұрынғы сенат депутатының бұл ұсынысына комиссияның бірқатар мүшесі демократиялық жүйе бойынша көпшілік ұстанымы жеңуі тиіс, әйтпесе даудың түбі көрінбейді деген алға тартып наразылық білдірді. Ары қарайғы отырыс комиссияға күмән келтіргендер мен оған намыстанғандар арасындағы тартыспен жалғасты. Әлгінің ашық тұрғандықтан бұл комиссияда ең көп сенім отырған жоқ. Бұл жерде мына қалыптасқан халық ұлтына мен сендер келіп отырсыңдар деген сөз ол. Оларды санаңызға қайтып кетін нәрсе қайтып. Дауласа бастаған комиссия мүшелерін премьер-министрдің бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев сабырға шақырды. Жерге қатысты дауласу үшін емес, бірлесіп шешім қабылдау үшін келдік деді комиссия төрағасы. Бірге талқылаймыз, жаңа көрімдер болмаса жасаймыз, қисықтар болса жөндейміз, сосын алып келіп бақытына апарып өткіземіз. Біздің бүгінгі жұмысымыз осы. Жер реформасы жөніндегі комиссия жер кодексіне енгізілген бірнеше өзгерістің күшіне енуіне Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев 5 мамыр күні мораторий жариялаған соң құрылған. Мораторий Қазақстанның бірнеше аймағында ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерді сату және шетелдіктерге жалға беру мерзімін ұзартуға қарсы митингілер өткен соң енгізілген. Азаттық ТВ Астанадан Мәдибек Махамбет. Жұмаш мырза, сіз дәл қазіргі жер комиссиясы одан пайда жоқ деп есептейсіз. Олай болса, оның орнына жер дауын шешу үшін не ұсынасыз? Жер дауын шешу үшін бүкіл халықтық, яғни жариялап, сол халықтық деңгейде оны талқыға салу керек. Мысалы, әр облыстан бір-бір делегаттар шақырып, белгілі бір жерде халықты тыңдау керек. Ал билік олардың айтып отырған түсінікті ғой, онсыз да жер жалға береміз деп. Яғни халықты тыңдағанда сіздің ойыңызша комиссия емес, яғни халықты жинап, митинг құрылтай сондай дүние керек. Сонда ғана болды. Әйтпесе мынау қазір немене? Комиссия. Не ұсынасыз? Нақты қандай жол ұсынасыз? Нақты мысалы құрылтай, мысалы кіші құрылтай өткізу керек жер мәселесі жөнінде. Әр жерден, әр облыстан, әр ауылдан белгілі бір делегаттар келу керек. Солар отырып
үлкен мәселені талқыға салып керек, бір күн әңгімелесу керек, ақылдасу керек, ұсыну керек. Сонда ғана мәселе шешіледі. Әйтпесе мынау жерді сатуды немесе жалға беруді күні бұрын шешіп қойған билік, олар бәрібір береміз деп отыр жерді жалға. Сонда ғана ештеңе шықпайды. Мұхтар мырза, сіз не айтасыз ол жөнінде? Ол бұл вариант болатын болса, ол әрине идеальный вариант болар еді. Бірақ бізде, біздің әлімізде ешқандай идеальный нәрсе жоқ өкінішке орай. Мына комиссия осындай құрылды ма? Басқа облыстардан да адамдарды шақырылды. Макс Бокаев мысалы шақырылды, иә. Біз бәріміз бұл комиссияға кірдік. Енді осы комиссияның ішінде заңды өзгерістерді дайындаймыз. Бұл уақыт оздыру емес пе? Ол бізге байланысты. Егер біз ана, иә, ол бізге байланысты. Егер біз ана жақта әлсіз болсақ, өз пікірімізді айқындатып айтпасақ, онда әрине. Бірнеше адам неше жыл. Ал алғашқы отырыс өтті, Мұхтар мырза. Сіздің көңіліңіз толды ма осы алғашқы отырысқа? Бұл қасеке 100% ешқашан көңілім толмайды. 100%. Бірақ ол бүгінгі Қазақстанға орай реальный комиссия. Нұр отандықтар отырды, қалай отырмайды, өйткені билік осындай. Фермерлер отырды, орыс тілді, өйткені билік мыналарды шақырады. Қоғам белсенділері отырды, Зәуреш Баталова мен Мақсат Ілиясұлы мысалға. Зиялыларымыз біраз отырды, Мұхтар Шаханов сияқты, Дос Көшім, Жанұзақ Хакім секілді. Ол комиссия, ол біздің елімізге қазір сай болып отыр. Біз еліміз осындай. Бұл комиссияда біз азбыз, биліктен келген адамдар көп. Мен оған өкінбеймін. Қанша 75 па, 175, 375 нұротандықтар отырсын. Бірақ бәрібір көпшілік біздің жағымызда. Олар да бұны біледі, біз де оны білеміз. Халықтың пікірі өте айқын айтылды. Осы 3-4 аптаның ішінде өте айқын, өте нақты халық жерге жерді сатуға қарсы, жалға беруге қарсы болды. Ол бос әңгіменің не керегі бар? Мысалы, жаңағы комиссия отырып алып, әр апта сайын, әлемдей сағат сөйлеп, көпіріп, айтып, есіп, бірақ одан ешқандай нәтиже шықпайды. Ол комиссияның ешқандай құқығы жоқ жаңағы парламенттік те қарайтындай, шешім шығаратындай, қаулы қабылдайтындай. Бұл жай ғана әңгіме. Бір кездегі мен жүргізген таным пікір сайысы клубы дәл осындай болатын. Елдің бәрін айтқызып алатынбыз. Одан ештеңе шықпайтын, әйтеуір жай пікір ғана қалыптастыратынбыз. Сондықтан да бұл жер мәселесі. Қазақтың ұлттық мәселесі. Жерінен айырылған қазақ, ол жоқ қазақ, ұлт жоқ. Сондықтан да жерді бұлар күні бұрын беріп қойған көршілерге. Содан кейін қазір осыны қалай заңдастырарын білмей, мына халықты осындай дүрбелеңге салып отыр. Жалпы, егер жер туралы мына ертең митингі болып, халық шығып, сөйтіп жатса, оның бәріне жауап беретін билік болу керек. Бұл әңгімені шығарған солар. Солар ғой. Жұмаш мырза, сіздің ойыңызша, халық, жалпы белсенді азаматтар комиссияға қатыспау керек, оның орнына өзіңіз айтқандай құрылтайлар өткізу керек. Әлде митингке шығу керек пе? Сіз анықтап айтыңызшы осы мәселені. Енді жалпы жерге өз ойыңыз қалай, қайсысы дұрыс деп ойлайсыз? Менің ойымша шешім жолы қандай? Бұл шешімі былай, жаңағындай кіші құрылтай өткізіп, халықтың өзімен сөйлесіп бір жақ. Ал ана өздері құрылтайдың формасы бар ғой, құрылтайды мысалы. Құрылтай жаңағы қалай болады? Жергілікті жерлердің делегаттар сайлау керек, өкілдер. Халық қайда жиналады? Халық Астанаға барып жиналсын, немесе Алматыға келіп жиналсын. Бір жерде жиналып, мысалы, әр облыстан пәленбай делегат деп шешіп оны, соны кейін солар... Құрылтайдың формасы қандай формада болды? Құрылтайдың. Жоқ, ол бір ғимараттың ішінде жинала ма, заңды түрде және ол тіркеле ме, оған рұқсат бере ме, кім жасайды оны? Жоқ, ол рұқсат берудің керегі не болды? Белгілі бір ғимаратта жиналады, өздерінің ойларын ортаға салады, сөз жөнінде ол қаулы қабылдайды, өздерін ұсынысын жасайды. Басқа ештеңе жоқ. Жақсы. Ал оны жасауға не кедергі болып тұр мысалы? Ештеңе кедергі болған жоқ, енді жасалатын шығар мүмкін. Қазір мысалы мына облыстардан Алматыға ма, Астанаға ма шақыру үшін қаражат кім береді? Кім береді? Оны мен ойлап шешемін. Мен қазір ол қаржыны шешейін дейін деп отырған жоқ. Мен ұсыныс жасаймын. Әрі қарай қай жерде жиналады? Кім ғимаратты кім береді? Береді мен. Оны жалға алуға. Ашық жоқ, ашық. Жалға алуға қаражат. Қаржы мәселесі болса шешіледі. Біздің ойларымыз, ұсыныстарымыз болады. Әрі қарай нақты іске келгенде
түкте жоқ. Не қаражат жоқ, не адамдар айналысатын жоқ. Ең дұрысы бар ғой, жер туралы заңның күшін жою керек. Мінекей, сонда айғайда жоқ. Ол біздің мақсатымыз. Сол мақсатқа жету үшін қандай жолмен? Қазір үкімет айтты, біз мына заңды тоқтаттық, президент айтты. Я тоқтаттық. Уақытша. Тоқтаттық, уақытша қанша? Бірнеше ай болса да, я? Сол уақыттың ішінде мынандай комиссия, комиссияға мыналар келсін, ұсыныстар берсін, сосын парламент күзде бекітіп алсын. Басқа жол қандай бар бізде? Реальный жол. Дұрыс қой, енді ол ұсынысты бәрібір парламентке қабылдатпайды, істеткізбейді. Бұлар өздерін деген жасатады ғой, анық қой. Ал сендер айтасың, қалай дейсің? Аға, жарайды, жақсы, мына жол дұрыс емес. Қандай жол дұрыс? Іздестіру керек, ақылдасу керек. Мен қазір осы бір жол ұсынайын деп. Митинг сіз дұрыс емес деп есептейсіз. Неге? Осыны айтыңызшы. Жалпы митингке ұғым секілді мен қарсы емеспін. 21-нің митингтің ұйымдастырушы кім? Олардан сұрау керек. Мен 21-і халықты шақырған жоқпын. Өйткені менің таңдауым енді комиссияға кіріп, мына нақты өзгерісті дайындап, парламентке беру, бекітіп алу парламентте. Ал қазір мына 21-нің митингте мен мағынасын түсінбей отырмын. Яғни сіз қарсысыз, дұрыс емес деп есептейсіз, е? Бұл митингі. Мен жігіттерге де айттым, облыста талқыладық, штабта талқыладық. Мен айттым, мына митингтің нәтижесі болмайды, өйткені білеміз. Қамап тастайды, түкті болмайды, бітті, нәтиже жоқ. Ал қамаулар басталды, е? Зеро, нәтиже ноль болады. Олы талай рет көрдік. Ал мына комиссия, ол шанс. Ал ертең халық не істейді сонда? Енді мына ұйымдастырушылар соны ойлау керек қой. Бұл енді сен халықты шақырсаң, жауапкершілік сенде. Жоқ, ол кім ол? Сен кішкене ойлануың керек. Бұл енді бір психиялық түрде болып жатқан дүние. Біз оған әрине былай болжам жасамай-ақ та қояйық. Бірақ дегенмен, Жұмаш мырза, сіздің ойыңызша осы қандай да бір митингіге шақырған азаматтар, митинг ұйымдастырамын деген азаматтар, немесе бір халыққа үндеу жариялаған азаматтар осы қамалған, жазаланған адамдар үшін жауапкершілік тарту керек па, қалай ойлайсыз? Бұны қазіргі бір моральдық жауапкершілік деген сияқты. Жауапкершілікке тартылу керек. Қазір жазалап жатқандар, жазықсыз адамдарды қамап, пәленбай тәуліктік 15 соған қамап жатыр ғой. Әлі митингі болған жоқ. Әлі ештеңе болған жоқ. Оны білемін. Мысалы деймін. Ал бұл үшін бұлар жауап береді бәрі. Мәңгі кім жауап береді? Мәңгі билік жауап береді. Солар қамап отырған. Қашан жауап береді? Жауап береді. А, қазір қамалған азаматтар туралы айтып тұрсыз ғой, иә? Ал оларды шақыру үндеулері туралы айтсақ. Үндеулері енді ол былай ғой, адамның баспасөз сөз бостандығы, митингіге шығу конституцияда жазылған. Әр Қазақстанның азаматы өз пікірін ашық білдіруі керек. Ол конституцияның баптарында бар. Ал ол конституцияның баптарын кері бұрмалап бұзып отырған кім? Халық емес. Тағы да билік. Ол болды да, әзірше болады да. Оны бәріміз білеміз ғой. Конституция не жазылған, ол былай тұр, ал өміріміз мүлдем басқаша. Өкінішке орай солай. Мына осы қамалып жатқан азаматтарға қатысты. Жұмаш мырза, сіздің де әлеуметтік желілерде әртүрлі бір сондай бір қатаң пікірлер айтып сынап жүргеніңізді білеміз. Ал сіз өз басыңыз осы жазаланамын деп қорықпайсыз ба? Жоқ, мен қорықпаймын. Неге қорқамын мен? Мен олар қалай жазалап көрсін ең бірінші. Ал мен жазалайды екен, қамайды екен, отырғызып қояды екен дегеннен қорықпаймын. Митингіні ол ұйымдастырып отырған мен емеспін, иә? Митингіні ұйымдастырды белгілі бір азаматтар. Енді ол митингі болуы мүмкін 21 күні. Біршама азаматтар қамалып та қалды, иә? Ал біразы қамалып қалды. Оны қамап отырған тағы да кім ол? Мен емеспін қамап отырған. Белгілі бір билік мынандай астамшылыққа бармау керек еді. Ұрып соғып қамап жарайды, қамалды. Енді не халық не істеу керек? Енді сол ертең митингке шыққан адамдар айтып оларды босаттырып алу керек. Ал ана комиссия соны босатып береді деп отырсың ба? Ал сіз комиссияда осы қамалулар жөнінде мәселені қозғайсыз ба? Осы алда тағы да отырыстар, екінші отырыстар, үшінші отырыстар болады. Иә, бірінші отырыста да айттым, қудалау. Комиссияның құзыреті бар ма? Ол жаңағы қамалған адамдарды босатуға ықпал ете ала ма? Жоқ. Өйткені жоқ. Өйткені ол администрацияның ана әкімшілігі шешеді. Бірақ бұл дәл осы мәселеге байланысты ғой. Тиісті, иә, тиісті органдар шешеді. Ал сіздер комиссия мүшелері осындай талап қоя аласыздар ма? Егер жаңағы осы жазаланған азаматтарды ақтау болмаса, біз комиссия қатыспаймыз деген сияқты талап қоя аласыздар ма? Теоретикалық жағынан қоя аламыз, бірақ мен оны қоймаймын. Ондай талапты қоймаймын мен. Неге? Себебі мына қамау, сот, тінту деген, иә, ол бір айдың мәселесі. Бір айдан кейін ренжу де кетеді, болды, өмір кетеді. Ал жер кодексі
Егер қазір біз жаман жұмыс жасасақ, ол жылдан жылға қалады. Сондықтан біз салыстыруымыз керек. Сіз митингілерді ұйымдастыруға және митингілердің болуына, Қазақстанда және ол митингілердің бір жаппай тәртіпсіздіктерге айналып кетуіне сыртқы күштердің бір мүддесі бар деген деп пікірлер айтып жүрсіз. Бар. Бар. Сіздің оған дәлеліңіз бар ма? Сыртқы бар. Күштердің бар екенін білесіз бе? Бар дәлелім. Дәлеліңіз қандай? Бар. Ал мынандай дәлел. ОРТ басқа ана Ресейдің сайттары, бақтары қазір қандай саясатты көрсетіп жатыр? Я көріп жатырмыз. Дәл сондай саясат Украинада да болды. Дәл сондай саясат. Ал бір мысал, бір мысал ол бір мысал. Екінші, бұл империя, осы 2 жылдың ішінде Украинаға кірді, Сирияға кірді. Кім кірді? Мәскеу, Ресей әскері кірді. Рас па? Рас. Грузияға кірді ма? Кірді. Ал осындай бай ел, осындай біз Қазақстан секілді бай ел. Жаймен жай қарап отыра ма? Сөздеріңізді тағы да сәл бөлейін. Бізде осы комиссиядан не күтесіз деген сауалға байланысты алматылықтардың пікірі бар еді. Соған назар салыңыздар. Жер комиссиясында оларда 72 адам деді ғой, 73 адам ба, 72 адам ба? Олар емес, басқа да адамдарға да есік ашық деп отыр олар. Басқа да кіріп өз пікірлерін айтып жатыр, біз ешкімнің аузына қақпақ болып отырғанымыз жоқ, бәрінің айтқандарын көңілге есепке аламыз. Ертең шешім қабылдағанда деп отыр, ана бірінші жаңа Сағынтаев. Менше бір нәтиже шығады ғой деп ойлаймын. Өйткені бүкіл халықтың ойындағы дүние болмаса, ол мемлекеттің ұстап отырған саясатында ешқандай мән болмайды. Халықпен есептеспесе, одан мән болмайды деп ойлаймын. Жерді жаңағы атминтитет деп ойлаймын, сатылмайды. Сатылмайды деп ойлаймын енді. Шыны керек ол туралы ойланбаппын, бірақ енді құрылып жатса, енді адамдардың, халықтың пікірі мүмкін бір үлесін қосатын шығар. Ал комиссия шеше алады дегенге енді бір тұжырымға келеді деп ойлаймын, өйткені олар дегенмен отыр ғой. Өзіміз де сайладық, сөз шыны керек. Былай айтқанда біліп танып жатырмыз. Комиссияда қазір көп белсенділер бар. Оған да өте қуаныштымын, өйткені олар да өздерінің ұсыныстарын айтады деп ойлаймын, халықтарының ой пікірлеріне кішкене тоқталады деп ойлаймын. Сол арқылы осы шешім қабылдамай жатып, жақсы бір ауызбіршілікке келеді деп ойлаймын да. Сату, жалға беру деген ол шешілген кезде халықтың референдумымен шешу керек. Қазақ халықтың референдумымен. Өткені біздің мемлекет Қазақстан екі үлкен ұлы мемлекеттің арасында тұр. Мына мәселені любой жағынан халықпен ақылдасу керек. Менің ойым солай. Халық шешпейді. Үлкен адамдар шешсе, ол жақсы болады. Ну, жер қалай жақсы болады? Елге жақсы болады. Елдің жері қой, ата-бабаларымыз жеріміз қой. Сонымен алматылықтардың пікірі осындай. Кейбір азаматтар референдум керек деп жатыр. Қалай ойлайсыздар? Қазір дәл осы мәселеде комиссия да емес, митинг де емес, мүмкін жалпы халықтық референдум керек шығар. Референдум қалай өтеді, бәріміз білеміз. Сіздің ойыңызша. Керек қой, бірақ оны жүзеге асырпайды ғой. Референдум жасау керек. Жақсы, ары қарай кеттік. Ең дұрысы жер туралы заңның күшін жою керек. Дәл қазір бейбіт митингтің комиссиядан артықшылығы неде? Сіздің ойыңызша. Комиссияның бейбіт митингтің артықшылығы неде? Артықшылығы халық өз пікірін ашық айта алады. Комиссияда таңдалған адамдар, іріктелген адамдар ғана отыру үшін. Халық айту керек. Митингіге шығып, әр таптың, әр дедің өкілдері өздері шығып, өз халық айту керек. Жоқ, сіз комиссия мүшелерінің халықтың сөзін жеткізетініне сенбейсіз бе? Жоқ, комиссия мүшелері аз ғой, олар не шешеді? Бәрібір аз болсақ та. Ал комиссияда дауыс берумен шешіле ме? Көпшілік дауысымен шешіле ме? Оны қазір анықталған жоқ. Комиссияның ішіне біз аз болсақ та өз пікірімізді жеткізе аламыз, айта аламыз. Мен ғана жалғыз емеспін. Дос көшім бар. Мұхтар Шаханов бар. Біз бәрібір халықтың пікірін айттық па, әрі қарай да айтып отырамыз. Мұхтар мырза, дәл осы сұрақ. Шын мәнісінде біз аз емеспіз. Өйткені біз көпшілікпіз. Өйткені біз халықтың сөзін айтып отырмыз ана жақта. Мұхтар мырза, дәл осы сауал сізге қояйын. Комиссияның бейбіт митингіден айырмашылығы неде? Ол заңды жол. Ол заңды жол. Митинг ішінде заңсыз ба? Мыналардың ойынша ол заңды емес. Көріп отырсыз.
түгел халық қамауда, енді халық емес, ана белсінділер. Қамауда олардың пікірінше ол занды емес. А мына комиссия занды жол. Біз комиссия қалай занды? Комиссия үкімет бекітті. Үкімет бекітті, үкімет құрады. Үкімет бекітті ғой. Олар үшін ол занды жол. Мұхтар Мырза, осы комиссия мүшелігінен бас тартқан, әуел бастан комиссияға кіруден бас тартқан және бірінші отырысына қатысып, одан соң кетіп қалған азаматтар туралы пікіріңіз қандай? Мен ойлаймын, ол қателік. Қандай мүмкіндік болады, сол мүмкіндікті пайдаланып, мақсатқа бару керек. Жұмаш Мырза, сізге сауал. Егер сізді осы жер реформасы жөніндегі комиссияға шақырса, сіз қатысқан болар ма едіңіз? Қатыспаймын. Қатыспас едіңіз, әу бастан. Бірінші күннен бастап қатыспас едіңіз. Неге? Ол уақыт өткізу деймін, бос әңгіме. Екінші сауал, Жұмаш Мырза, сіз көп жылдардан бері билікті сынап келе жатқан азаматсыз. Сонау Заманбек Нұрқаділовтердің заманынан бері, сол кісілердің маңында оппозициялық блокта келе жатқан азаматсыз. Дәл қазіргі жағдай осы бір халықтың жер дауына байланысты бір наразылығы, бір бұрынғы есептерді түгендеу, бір бұрыннан келе жатқан өкпе реніштерді бір шығару жолы емес пе? Жоқ, былай ғой, бұл қазіргі наразылық 25 жыл ішінде елдің ішінде қордаланған мәселе. Қазақ ұлты қорланып келе жатыр 25 жыл бойы. Қазақтың тілі мазақ болып келе жатыр 25 жыл бойы. Бір адам билікте 25 жыл бойы отыр. Ешқандай әділеттік, ешқандай шындық жүзеге асқан жоқ. Кешегі жаңа айтып отырғандай Заманбектердің кезінде, Алтынбектердің кезінде, басқалардың кезінде халық өз пікірін көшеге шығып ашық айта алатын. Ал қазір күннен күн өткен сайын билік өзінің барлық күшін қолына алып, қазіргі мемлекетті бір адам сұрады. Ал енді ешқандай диалогқа бармау, қашанда биліктің қандай әрекетін болса да сынау, қай уақытта да билікпен конфронтацияға бара беру, бұл түптің түбінде тек қана бір тупикке, тығырыққа әкелмей ме? Тек қана жазалау және жаңағы екі жау тарапты пайда болдырмай ма? Жоқ, бұл мәселенің өзі екі жағы бар ғой. Жазалаушылар және жазаланушылар ғана болып қалмай ма бұның аяғы? Бұл мәселеде егер билік халықтың сөзін тыңдайтын болса, онда олармен сөйлесіп болады. Ал бұлар қазір жерді жалға береміз, уже беріп қойдық деп отыр. Президент мораторий жариялады. Ол сіздің ойыңызша халықтың сөзін тыңдау емес пе? Ол тыңдау емес, ол уақытша ғана халықтан сескенді рас, аздап. Мұхтар Мырза, сізге сауал. Сіз бұған дейін саясаттан кетем деп мәлімдеген едіңіз. Енді қазір осындай бір комиссия құрамында жер дауында өте белсенді әрекет жасап жүрсіз. Бұл бір сіздің қайтадан бір саясатқа оралу, бір реабилитацияңыз емес пе? Және мына қамалып жатқан азаматтарға қарағанда сіз үкіметтік комиссияның мүшесісіз. Сіз яғни бір бейбіт жердегі бір өзіңіздің бір қоғамдық беделіңізді жасап жүрген жоқсыз ба? Мен өзім мысалы осы екі аптаның ішінде РОВД-да екі рет болдым. Өйткені бірінші митингте өзім ұйымдастырушы болдым. Сол үшін екі рет болдым, иә? Бірақ президент мораторий жариялап, сіздер болмай қалды. Біздің мақсатымыз не болды? Заңды тоқтату. Заң тоқтатылды енді мораторий. Комиссия ашты, бізге есік ашылды. Сол біз бәрібір мына ашық есікке бармай, бәрібір ана қабырғаға соғуымыз керек пе? Логика қандай оны? Мен оны түсініп отырған жоқпын. Есік ашылды, барайық, кірейік, дәлдерімізді қояйық ана жерде. Кішкене менің ұстанымым сол. Ал ана саясаттан кеттің деп мен кеткенде айттым, осындай сепаратизм бастаса, осындай өте қиын жағдай, жанаузен секілді, я мысалы, пайда болса, сепаратизм бастаса, ол мен әрине оралам, ол саясат емес, ол просто отан қорғау деген мәселе болады. Ал мына жерге оралсақ, ағамыз дұрыс айтып жатыр, мына жерсіз қазақ болмайды, мемлекет болмайды, қазақтың тарихы осымен бітет деген сөз. Сондықтан мен әрине оралдым, өйткені жерсіз қандай саясат жаман болсын, билік жаман болсын, бірақ жерімізді сақтап қалуымыз керек. Сол үшін оралдым. Комиссия сақтап қалады дейсің? Сол үшін. Жер сақтап қалады ма комиссия? Енді сіз әрі алдын ала бәрін біліп отырсыз ғой. Жоқ, мысалы деймін. Сіз айтыңызшы онда. Сіз алдын ала бәрін біліп отырсыз. Бұл комиссия уақыт өткізу, ана мораторий күшті. Пікірімізді түсіндім, көреміз қалай болады. Жақсы, сонымен мырзалар, қазіргі жағдайдан шығу үшін дәл осы жер дауына байланысты мәселелерді халықтың талабын ескере отырып, барлық қазіргі заманауи талаптардың барлығын ескере отырып, дұрыс жағдайда өз ұғымымыздағы бір дұрыс шешу үшін
не істеу керек деп есептейсіздер? Өздеріңіз қолдап отырған жаңағы бейбіт митинг, немесе комиссия, осы жолдардың артықшылығы неде? Сонымен қортын сөздеріңіз айтыңыздар. Бейбіт митинг пе комиссия? Қазақ халқы қазір оянды. Қазақ халқы ненің жақсы, ненің жаман екенін білді. Бұл жер мәселесі ол бер жағы ғана. Оның ар жағында қордаланып жатқан 25 жылдың ішінде қазақтың қалай қорланып келгенінің барлығы жиналып келіп, халық қазір жарылудың алдында тұр. Сондықтан да бұл мәселеден шығудың бір-ақ жолы бар. Мемлекет Қазақстан, президенттік мемлекет пе? Бәрін шешетін сол Назарбаев. Сол ана жер туралы заңның, жер туралы заңның күшін жою керек. Әйтпесе халыққа қарсы шығу керек. Немесе саяси жүйе тұтасымен өзгеру керек, жаңару керек, демократия келу керек біздің Қазақ даласында. Сонда ғана біз басқаша жақсы өмір сүруіміз мүмкін. Мынау мен ештеңе деп етпейді. Сонымен қазіргі жер дауын шешудің жолы қандай? Және сіз қолдап отырған және мүшесі болып отырған комиссия оны қалай жүзеге асыра алады? Заңды өзгерту үшін тек қана заңды жолымен бару керек. Басқа амалы жоқ. Ұнай ма бізге, ұнамай ма, ол айырмашылығы жоқ. Тек қана заңды. Заңды жол комиссияның ішінде жақсы жұмыс жасау, нақты өзгерісті дайындау, парламентке беру, парламент көзде келеді, бекітіп алады аманы болса. Басқа нақты жол жоқ. Сіз соған сенесіз? Соған сенем. Жақсы, екеуіңізге де рахмет. Істеріңізге табыс тілейміз. Пікірлеріңізді ашық айтып студиямызға келгендеріңізге рахмет. Қадірлі көрермен, біз бүгін бейбіт митинг пе әлде комиссия ма деген тақырыпта әңгіме қозғадық. Еркін сөздің бүгінгі сарапшылары болған қоғамдық белсенді Жұмаш Кенебай мырза және жер реформасы жөніндегі комиссияның мүшесі қоғамдық белсенді Мұхтар Тайжан мырза. Қош сау болыңыздар.